Петропавлда ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Жергілікті тауар өндірушілер 30-дан аса өнім түрін ұсынды. Баға әдеттегіден 15-20 пайызға арзан. Мәселен, сиыр қой еті 900 теңге маңайында болса, картоп 70 теңгеден сатылды. Айта кетейік, осы жолғы жәрмеңкеге оңтүстік Қазақстанның саудагерлері де қатысып, қауын, қарбыз, тағы басқа жеміс-жидек түрлерін саудаға шығарды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шара ай соңына дейін жалғаспақ. Жәрмеңке көңілді думанға ұласты. Мінекей таңертең ерте тұрып осы ауылымыздың май қаймағын аңсап, етін міне жақсы бағаменен түсіріп береді, жақсы бізге тиімді қалтамызға, зейнеткерлерге. Өзім қаймақ алдым, жұмыртқа, ірімшік, қазір міне картоп алам, сәбіз, көкөністерге бара жатырмын. Петропавл қаласының әкімдігі осы ардагерлер осы жәрмеңке көрсін, осыны бағамен алсын дегенде үш автобусты біздің ол үш автобус бүгін целый день тегін алып келіп алып кетеді оларды.